Бүгін премьер-министр Бақытжан Сағынтаев елбасының 5 әлеуметтік бастамасын жүзеге асыру бойынша жауапты министрліктерді белгілеп тиісті тапсырмалар жүктеді. Енді үкімет мүшелері осы айдың соңына дейін заңнамалық өзгерістерді әзірлеу қажет. Ипотекалық 7-20-25 бағдарламасының жүзеге асырылуы Ұлттық банк төрағасы мен инвестициялар және даму министрлігіне тапсырылды. Құрылыс жұмыстарына отандық өндірушілерді белсенді қатыстыру керектігі де атап айтылды. Екінші әлеуметтік бастама, яғни айлығы аз азаматтардың салығын азайту міндеті ұлттық экономика министріне жүктелді. Бұл ведомство 1 шілдеге дейін нақты ұсыныстарын таныстыруы тиіс. Сол секілді білім және ғылым министріне студенттік жатақхана салу бастамасы тапсырылып, жоғары оқу орындары, колледждер және девелоперлік компаниялар мен мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында жұмыс істеу механизмін енгізу міндеттелді. Сондай-ақ шағын несиелендіру нарығын дамытуға еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі жауапты деп танылып, республикалық бюджетті нақтылау кезінде президент айтқан 20 миллиард теңгені бөлу күн тәртібіне қойылды. Сәйкесінше қаржыны ауылдық елді мекен кәсіпкерлеріне үлестіру тәртібін бекіту қажет, деді Бақытжан Сағынтаев. Айта кетейік, мемлекет басшысының 5-ші әлеуметтік бастамасы, яғни республиканы толық газдандыру жоспары бірқатар министрлікке тапсырылып отыр. Атап айтқанда, энергетика, инвестициялар және даму, ұлттық экономика, қаржы министрліктері жергілікті әкімдіктермен бірлесіп, бір аптаның ішінде жұмыс тобын құруы тиіс. Бұл іске Самұрық қазына қоры мен Бәйтерек холдингінің өкілдері де атсалысып, Қызылорда, Жезқазған, Қарағанды, Теміртау, Астана бағыты бойынша Сарыарқа газ құбырын қаржыландыру мәселесі реттелмек. 5 әлеуметтік бастама елбасының халқына жасаған ерекше қамқорлығы мен жанашырлығының айқын көрінісі. Бастамаларын арнайы үндеу арқылы жариялап, онда қазақстандықтарға шынайы алғысын білдіруі оның маңыздылығын арттыра түседі. Бұл елбасының халқына ұсынған президенттік әрі перзенттік сыйы. Қашанда халқының жан дүниесіне терең бойлап, елінің жүрегіндегі арманын тамырын тапқандай дөп басатын елбасының бастамаларын мүлтіксіз жүзеге асырып, тиянақты орындау бәрімізге сын. Сондықтан да біз барлық күш-жігерімізді жұмылдырып, елбасы жүктеген ел күткен үдеден шыға білуге тиіспіз.